Мен қазір Қостанай облысы Жангелдин ауданы Жаркөл ауылындамын. Алдың есіне. Мұнда ат басын бұруымыздың бас себебі алтын ғасырдың алтынға бергісіз туындыларының бірі. Жүректен шығып, жүрекке жеткен Торғай қызы әнінің кейіпкері осы ауылда тұрады. Олай болса, есімі тарихқа нота мен жазылған муза мен бірге танысақ. Күнжәмила Есекей қызы бүгінде 85 жаста. Өмірге 10 бала әкелген алтын құрсақтана. Үйдің жалғызы болғандықтан мектеп бітіргеннен кейін әкесіне қолғабыс етіп, мал шаруашылығымен айналысқан екен. Өз заманында отар-отар қой бағып, үздік шопанда атаныпты. Өмір бойы ауылда ағайының ортасында тұрдық. Қайнаға қайнаталарым бар. Солардың алдында ізет сақтап, бұл әнің маған арналғанын тіс шарып айтпадым. Бұл ән маған ғана емес, барша Торғай қыздарына арналған ән деп қабылдауға болады. Алайда қайда барсам да Торғай қызы орындалып, халық менің төбесіне қан көтеріп, қарсы алып жататын. Алматыда оқу арманым еді, бірақ ата-анамның сөзін жерге тастай алмадым. Еңбегім еленіп, көпшілік ән жырына қосып жатты. Шынын айтсам, содан ұялатынмын дейді кейіпкеріміз. Я, жыл 12 ай аттан түспей, ерлермен ыйық тірестіре еңбек еткен бойжеткенге арнап, сол шақта ақын Серік Тұрғынбековтің сөзіне танымал композитор Болат Хамзин ән жазған еді. Әкем Болат Хамзиннің 40 шақты әні бар. Енді кен тараған әндерінің бірі «Ялмашы қалқатай», «Орамал», «Сезім сыры», «Шолпаным жұлдызым» және «Торғай қызы әні». «Торғай қызы әні» 1962 жылы жазылған. Енді бұл «Торғай қызының әнін» енді көбіне айтады осы «Торғайдың қыздарының кеймін» деп. Бұл әнге көбі талас болды. Анаған шығарған, мынаған шығарған деген. Бірақ енді соңғы кездері өзі әкем осы кісі Күнжамалға арналған деп айтатын еді. Осылайша қырғызының қылығы арқа руының ажары сипатталған шығарма тыңдарман арасында лезде тарайды. Аймақта айтылып жүргенін бертін келе үлкен сахнаға жол тартты. Жайнаған дала көктемдей, шуағын жанға төккендей, Торғай қызы салған ән еркелеп маған жеткендей. Қой жайып жалғыз жапанда жүрген, қызы ғой жолда Торғайдың. Әуелге жазғанда біз өзінің түп нұсқа сөзімен жаздық Серік Тұрғынбеков ағамыздың. Кейін Серік ағамыздың тағы да өзгерткен нұсқасын тауып алдық та. Енді ол кішкене сәл заманауи қылып жазған екен, ана сөздері енді кәдімгі таза қой бағып жүрген қойшы қызға арналған сөз екен. Енді оны қазір бұлай ұсынсақ қалай болады деген ойлар туындатты. Сөйтіп жаңағы қайырмасындағы қойшы қызға арналған сөздерді қалдырып, ары қарай енді қыздың әдемілігін суреттейтін сондай жаңа нұсқасы бар екен, сол нұсқамен кейін айтып жүрміз. Я, Естайдың қорланы, Тұрдығұлы Шестаевтың Нури Камалы сияқты Болат Хамзиннің Торғай қызы да ескермейтін естендердің бірі болып қала бермек. Қалт айтпайтын елдің көңілдегісін тап басып тауып, шынайы шабыттан туған шығармалары ғасырдан ғасырға әуелей бермек.